Что-то салат, то машина смотрит. Оның бәрі, не мынау, оның қазіргі осы болып жатқан бір кедергілер, кейбіреулер шында жалып кетеді. Бұл неге дейді да, біресе жаңа айтқан мәшине сынау, анау болатын, осы кедергілер не, ол сенің тағдырыңда тұрған, алдыңа келетін бір жамандықтарда, соны жеңілдетіп, мынау алдын өткізеді. Жеңіл, жеңіл сынақтарда енді айтқанда, бір дүниемен болады, ол сөйтіп-сөйтіп тағдырыңды тазарту, яғни сенің тағдырыңа жазылған қаншама нәрселер бар. Сол кір қоқыстарды осылай амалға айналады. Енді ол кір қоқыстар түбінде сен алдың ауыр болып келуі мүмкін. Сенің алдыңа ол өлім болып келуі мүмкін, ажал болып келуі мүмкін. Осыны солай жеңілдетеді. Сен мүмкін алдыңда тұрған шығар, алпысқа жеткен кезде ажал тұр алдыңда. Сол ажалды бөліп-бөліп, өлімге айналдырады, өлімді бөліп-бөліп осындай дүниеге сынаққа айналады. Бәрі қатты, ана өлім арқылы өтеді, бәрі осындай дүниеге. Сондықтан оған, шында ол ана 9 жыл ата жолын сынақ дегенде біз кезінде дұрыс түсіндірмеді да, дұрыс білмедік қой енді білінім алды. Өйткені олар өткен бірінші ауыл өтті, онан кейін тағы өтті, бірақ олардың қалай өткенін бізде ол білмедік. Сосын енді ол жазылмады, міне қазір енді соны бір жазып жатырмыз, айтып жатырмыз. 9 жыл сынақ деген әр адам өзінің тағдыры болады өзінің. Сол тағдырында өзінің ерекшелік болады, сол тағдырында тұрған күнәсі болады, сол ауыр болады. Енді араласаң қазір құдайға шүкір енді мына біжені қарасаң бетіне қызыл жүгіріп қаны қанша дегенмен қаны айналып жатыр. Үш рет қамшыны өтті ғой. А бірінші келген кезде ол деген қамшы тиген кезде ұдай әсетін тұғын. Шында бірақ оны аяуға болмайды, аядың дегенсе жеңіп қаласың. Ол тұрған өйткені ол әр ауылдың өзі мынау не сияқты, мынау жәндік сияқты ет пен тегін арасында орын алады. Сөйтеді да сол өзін бір жерде ана безден қуат алады. Сол безбен байланысты. Адамда қанша без бар, соны шайтан айтқан мен олардың құлақтарын кіремін деген. Без деген не? Құлақ қой. Ана үнді естуші. Сөйтеді да сонан қана қышқылқап, сол дайындап отырады, сол безді не болады. Я болмаса сол ісік болып шығады. Сонда денеге уын жай жібереді да. Қаншылардың деген сол анау тұрған жәндіктерге ет пен тері артып түскен кезде ол алады да бүкіл ана өлген кезде уын жай жібереді. Ұрпақтарын жай жібереді. Сөйтеді да оны қазірдің сендер ол ішінде тұр ма, сен оны қорытып, соны өзің шығарасың. Ол тұрған қуат қой. Кезінде оны тамақ сен жедің ғой, енді соны қайтадан жейсің. Соны енді ал оны додаған ол ісіп, әбден өсіп жатқан кезде ана безге барады да ісік болып шығады. Оны алып тастайды, мен мына құдам айтатын да оны. Қанша жыл енді онкологияда жұмыс істеді ғой. Анау 9 сантиметр дейді ісік. Сол 9 сантиметр ісікті кесіп алған кезде дейді өлшеп. Бар болған дейді, 3-4 сантиметр өтті, қалғанды біз жоғалтып аламыз дейді. Соны қаншама зерттеп таба алмады дейді. Оның сыртында тұрған киімі ғой ол өрісі. Ол өрісі бәрі қалып қояды. Қазір адамдар енді ол тағдырда жазылып тұрған нәрсе ғой. Сен денеңді дәріменен қанша емдете бер, сен ол ісікті алдырып тастай бер, ол тағдырынан ешқашан да өшірілмейді. Ол қалады. Ол қалады да не істейді енді? Сен оны ақыретке бірге алып кетесің. Ақыреттіңді дозақтан өткізесің, қазір мына малдардың, құстардың ауруы, қырып жатқандардың бәрі, осылардың бәрі сол мына адамның ауруы. Бүкіл табиғат, бүкіл жәндіктер, нәрселер адаммен ғана. Адам азатын болса, табиғат азат. Адам азатын болса, хайуандар, жәндіктер азат. Сондықтан енді адамның бәрі сөзбен байланысты, сөзден қуат алады. Біз осы сөзіміз арқылы біз табиғатқа бәріне қуат береміз. Барлық нәрсе сөзден жаратылды деген сөз ғой. Өйткені бәрінде де сөз бар, үн бар мінекей. Осыны қазір қазақ халқы қазақтың сөзіменен бәрі бүкіл тыныстап тұрған. Ал қазір сол шөптің иісіне дейін өзгерді. Соның бәрі қазір біз өзгертіп жатырмыз. Мына балықтың қырылып жатқанын бәрі біздің осы сасық иісімізден. Енді ол бұрын неге қырылмады дейсің болсаң, бірде бұрын Алла тағала бізді сақтап, бізді Құран оқу болған жоқ. Құран оқылған жоқ. Құран оқылмағаннан кейін біздің иістеріміз бізге зиянсыз болды. Біз кәдімгі орыстар сияқты өмір сүрдік. Бұрын кезде мейлі сен арам жоқ, бұндай қазіргі ауыр жоқ тұғын. Ауыр жоқ болатын себебі біз Құран деген білмедік. Енді қазір балдарымыздан бәрі Құран оқи бастады, Құраннан сөз бөлінді ғой. Сол сөзбенен қазір енді не удайында жатырмыз біз. Біз қазір сасық өрісімізбен отырып Құран оқимыз. Сол сасы өрісі бар жерде Құран оқылады, соның бәрі анау дастарханға енеді, бәрі алып өзіміз өзіп олап жатырмыз мінекей. Құран оқып жүріп ас дайындап береміз, бірақ оған біздің бойымыз, өрісіміз, киіміз сәйкес келмейді.
біз Құранды қадірлеуді қойдық. Қазақ халқына ғана ешқашанда мынау бізге баяғыда мен бала кезімде әжеміз қайтыс болды, шешеміз не. Сонан бір кісі іздеп келді. Жалағаштың ол жерде көлік жоқ, есекпен келді. 30 шақырым жер ғой. Есекпен келді, соған келіп айтылады, сіз неге келмедіңіз деп мен шешем сұрап атса, оны нағашыларымыз ғой. Айналайын, маған неге деп келуге болмайды жаназасында. Қырқына да келуге болмайды, мен сонан кейін іздеп келдім. Жаназасына ең өзінің туысқандары келеді. Қырқына деген мына өзінің құрғыластары несін ғой жағын. Сүйтіп айтып бергенде мен таң қалдым да. Есімде қалды, баламын сол кезде. Сол кезде сол кісінің ұрған анау дастарханды ол тамақ жеп болған бол дейді, бәрін сүртіп ал дейді, ана қойды дастархан алмайды. Дастархан үстінде дейді мен. Сөйтіп жатты бір жерде дастархан үстінде Құран оқиды. Айтқан сөзін сол кезде естіп қалған дәретан сондай да біз енді баламыз ғой бәріне. Біреуімізде бас киім болады. Бірден Құран оқыңдар. Бар, бар әуел Құран оқиын деп бас киімді алып келіңдер дейді. Бәрі жүгіріп жүріп барып бас киімді отыра аламыз. Бас киімсіз Құран оқуға болмайды дейді. Ол кезде әйелдер мұны сол жалаңбас орамал жүрмейді ғой. Ал біз батыр жасымыз ұмытып кетеміз бас киімді. Сонда ана Құран оқыған жерде жалаңбас отыруға болмайды дейді. Ал қазір ол жас бала тұғын әбай еркектердің өзі кәдімгі жалаңбас отырып сол Құранды отыра береді. Мен Құран оқытайын деп едім дейді. Міне осы Құранның маған соны түсті ескертті. Шырақтыларға айтып шық деді. Мен енді шамалы бөлік мен жалғыз өзім зираттан уақыттарым болды. Сонан Арыстан бабадан бастап зираттап жолдағылардың бәріне айтып келе жатырмын. Бір уақыттарда Айшанаға кірсем ешкім жоқ. Көбінесе жалғыз өзім болды да енді ешкім. Айшанада ешқандай адам жоқ. Отырымда Құранды оқып рахаттанып адам жоқ қой десем, бұның біреулер кірген байқадым дейін аяқтайын деп көзімді ашып көріп қалсам Құран оқып болып қайтарып, қарасам апыр топыр шалбар келген біреулер тұр қасымда. Анау сол Айжанның басындағы мына шырақ ішіп отыр. Сосын айттым енді, сосын ана бірден сұрақ қойдым да, ана жас бала ғой, мына көкірегін ұдай ашай ма деймін. Иә деймін. Оны қайдан білесің деді. Ол бәрің осындайсыңдар дедім да ана шырақ. Бізге мына түсінген, сен мына отырған шалбармен келді, анау отырған жалаңбас еркек отыр, сен осыдан сен Құран оқисың қазір дедім. Осылардың иістерін сенің көкірегіңнен алады. Осының бәрі келіп түбі мына сен жауап бересің бұған. Соны бұлар айтса айтсаң сыртта тұрсың да оны. Бұны киім дұрыс емес пе? Сыртта тұрсың, сен іште отырып Құран оқы. Оған мүмкіндік бар ғой десем, ол үндемейді, өйткені ол ананың соның садақасының мұқтаж ғой. Осында осындай кетіп жатыр талайлар мінекей. Онан бірге ненің басына келдім. Ал ол кезде атым бар, Сыпатай басына келдім, алыстан көрдім. Бір кемпір қалай осы сылай неған шықты да орамалын шешіп алып, тағы біреулер шықты жаңағы Құран оқытып барады. Ана жерге бар. Бірақ кемпірдің өзі сол жерге барды да сол жерге орамал тартқан ғой, соны сырт шықты да шығып, мен алыстан байқадым. Соның қасына барғаннан кейін жас жігіт отырып сосын бір кезде аналар қаяқтан Құран сырттан деп, сырттан оқып деп. Сосын айттым, ендігі оларға сен Құран оқып берме дедім. Сырттан қайтып ішке кіргізбе дедім. Неге деп, сен айналайын мына андан әулен ұрпақсың. Қазақтың біз араб емеспіз. Біздің үнімізде мына қырқиқтан, бізде діліміз қуатты, біз Құранды оқыған кезде бізде мына бақсылық шифа бар Құранда. Біз арабтардан биік тұрмыз. Сондықтан сен ана отырған жалаңбас келді, сен Құран арқылы ананың ішіне нұр шіркеп тұрған жамандықты кіргізіп бересің деп. Әлес біз осылай салып қойдық қазақ бір біріне деп. Сондықтан енді не істейсің сен? Өздерің оқы. Өзің оқы дейді, сен қарада өмінде де отыр дедім. Атасын бірде. Ішке кіргізбедім, ішке таза ұста деді. Сосын сұрады, мен енді осы біреулер сұрайды, осы алынайық деп айтады мына жерге дейді да. Бола ма дейді? Болады дедім өзіңе. Ана Сыпатай басынан сұрасаң, мынау осы жерде алынайтын бір өзінің жерден шығатын бұлақ нұрының орны болады. Сол жерге алынатып отыр дедім. Бірақ ана ішке кіргізбе. Ішке мына біз сияқты таза осында киімі дұрыс болатын болса, соларды ғана кіргізді. Бірақ оны кім ұстайды қазір? Оның бәрін қазір былғап болды ғой. Арыстан бабадан бастап қазір ана ақша төлеп билет алып кіретін болғаннан кейін тіптен яссауидің баласына кірді, қол жоюға еріп тұрды мен Құран оқып тұрсам. Ұялтты бүйтіп қолын бүйтіп әуменеге. Өйткені ол туристік орын деп ақша табатын орынға айналдырып қойды. Осыдан кейін не пайда болды деген. Қазір бұның не істеп жатыр? Елбілік арнауы осы әулестің ұрпағы болып, мінекей қазір қалай да болсын қазақ жеріндегі мына біздің қуат алатын орындардың ошақтары жауып жатыр міне. Рухани жаңғырудың ар жағында тұрған астары сонда тұр мінекей. Бұны оған көмекші, ең жақын көмекші болып жатқан біздің мына ата жолындағы ақ сұңқарлар.